Шымкентте 6 мен 17 жас аралығындағы 250 мыңға жуық бала бар. Бірақ бұл балғындардың бәрін тегін спорттық үйірмемен қамту мүмкін емес, дейді шенділер. Айтуларынша бар баланың 76%-дан астамы ғана қосымша спорттық секцияларға қатысады. Енді әрбір баланың спортпен шұғылдануына жағдай жасау үшін жекеменшік секцияларға бюджеттен қаржы бөлінбек. Жан басына шаққандағы ақы төлеу бағанағы балапан бағдарламасындағы детсад сияқты. Бұл жерлерде мысалы кәсіпкерлер еду арт спорт сайтына қазір тіркеліп жатыр. Кәсіпкерлер келіп сол сайтқа кіріп спорт залдары болатын болса, өздерінің жаттықтырушылары болатын болса, бағанағы диплом бар, солармен тіркеледі, өзінің талаптары бар. Сол жерге тіркелгеннен кейін ата-ана бағанағы сайтқа кіріп отырады да таңдайды. Мен бокс түріне қатысам. Сөйтеді, пәленшейіптің бағанағы ұйымына тіркеледі. Сол тіркелген ұйымға қанша бала жиналады, біз соған басқарма арқылы ақшасын аударып беретін боламыз. Секцияға немесе үйірмеге бару үшін электронды кезекке тұру керек. Кезек үйірменің әр түріне бөлек қалыптасады. Тізімге ену үшін баланың заңды өкілі өтініш бере алады. Нақты үйірмені немесе секцияны белгілеу қажет. Ешкімге ешқандай шектеу жоқ, дейді шенділер. Тек бір бала бір спорт түрінен екі жерге жазылмаса болды. Дегенмен қазір жүйеде әлі 5 нысан ғана тіркелген. Қатысамын деген балалар саны да айтарлықтай көп емес. Осы маусым айында өткен нақтылауда 4096 баланы алып отырмыз. Өйткені бұл бірінші кездегі осы енді басталғаннан кейін біз білмей тұрмыз қазір қалай болатын қажеттілікті. Егер осы биылғы жылы 4096 адамға баған 339 миллионды егер алатын болатын болсақ, келесі жылдан бастап бұның саны әлдеқайда көтеріліп, бағана қарсыз да көтерілетін болады. Бүгінгі бала ертеңгі спортшы. Қазір төрткіл әлем көз тіккен Токио олимпиадасына дайындықтар қызу жүріп жатыр. Өткен аптада ғана Шымкенттен жаһандық жарысқа 11 жолдама жеңіп алған белгілі болған еді. Қазір олардың саны 12-ге жетті. Паралимпиада ойындарына жүзуден Роман Агалаков квотаға ие болды. Ал стенд атудан Сәрсенкүл Рысбекованың олимпиадаға бару-бармауы белгісіз. Арнайы комиссия оның дайындығын қайта тексеруді ұйғарыпты. Ботагөз Әбжелел, Владимир Соколов, Роман Пірімқұлов, Нар-Ньюс.